Убайда Харист есімі ұмытылып, Қарасақал Хар деген атпен белгілі болған бұл адам Исламбектің ең қиын жерлерге жұмсайтын тыңшысы еді. Бас қақпаны күзететіндердің басшысы Әбсаттарды өлтіргеннен кейін қақпаның кілттері Тұрсынбектің қолында қалды. Қарасақал енді солай қарай жүрді. Қамалдың қабырғаларында қырғын соғыс жүріп жатыр. Адам танып болмайтын аласапыран, мұнайдың қара түтіні өршелене будақтай түседі. Бір кезде қақпаның босағасында қалшиып тұрған Тұрсынбекті көрді. Берлейік, сонда аман қаламыз. Иілген басы қылыш шаппайды. Аш қақпаны. Қарасақал ақырып қалды. Бойын үрей билеген Тұрсынбектің қолынан қылышы түсіп кетті. Мұнымен тірі қаламыз ба? Иә, бұдан басқа жол жоқ. Аш қақпаны тез. Тұрсынбек ауыр қақпаның кілтін дірілдеген қолмен әрең бұрап еді, Қарасақал итеріп ашып жіберді. Шығыстан соғатын ясының тынымсыз желі лап ете қалды. Ықтасында тұншығып тұрған қара түтін бірден көкке көтерілді. Гүлдей соққан қарабастың желімен ілесе аңдып тұрған жау жасағы да топырлап кіре бастады. Бас қақпа ашылып кетті. Жау кіріп жатыр. Жау, жау! Жоғарыдағы күзетшілердің жан ұшыра айқайлағаны естілді. Әуелі жаяу әскерлер, одан кейін ат әскері ағылды. Әбден әлсіреген қамалдағыларды басып алу қиынға соққан жоқ. Бір топ сарбаздармен Жанболат қарсыласып бақты. Ең соңында қылыштасып, қамалдың биігіне шықты. Арпалысып жүріп, көмек келеді деп үміттенген шығыс жағына соңғы рет қарап алды. Қапелімде ештеңе көріне қоймады. Осы кезде аңдыған жау қылышын сұғып алды. Батыр ішін басып тұрып қалды. Жау сарбаздары кейін шегініп тұрды. Толықсыған батыр басын көтеріп, зеңгір көкке көз жіберді. Түпсіз әлем бұлдырап барады. Соңғы күшін жинап, алға бір адым аттады. Бірте-бірте әл дәрмені құрып барады. Алдымен қолындағы қылышы түсіп қалды. Одан шөкелеп отырды да шалқалай барып құлады. Айнала тып-тыныш бола қалды. Сабыран қамалын қорғаушыларға көмек кеш келді. Қамал түбіне ерте жеткен Сүйіліш батыр тиіп қашып тұтқиылдан шабуыл жасаудан басқа ештеңе істей алмады. Самарқаннан Есім Сұлтанның әскері келгенде қамал жау қолында еді. Жер астының жасырын жолымен көп адамдарды шығарып жіберген Жанболат қолбасшы өзі шағын сарбаздарымен қалған екен. Сүйіліш Самарқаннан келген Күлен мен Қасқа батырлармен тізе қоса шабуылдап, жауды қуып шықты. Қамалдың көрнекті жерлерінің барлығы қирап кеткен. Қамалды ерлікпен қорғап, қаза болған Жанболат қолбасшысы Әбсаттар хакім, қияқ тұяқ ұршы батырлармен науан ұста мүрделері аруланып жерленді. Өлгендер жерленген жер Қамал қаһармандары зираты аталды. Ал опасыз қорқақ Тұрсынбек денесі өзгелерден бөлек қойылды. Ерлердің есімдері мәңгілік ел есінде қалды. Бұхара шайқасы. Қанша айбаттанса да Бұхара жаққа көпке дейін табаны тартпай қойды. Алынбайтын қамалға айналған қала тым сұсты еді. Қабырғасымен кеңесіп, әбден халқының талқысына салған Тәуке хан ақыры жорықты жалғастыратын болды. Бұхараны алу үшін үлкен күш керек еді. Осыны ойластырған әскер Самарқанға біраз аялдады. Бұл кезде Сабран қорғанын жандандыру жұмыстары жүріп жатыр еді. Алдымен тұрғындарын қайта тартып, қираған қаланы қалпына келтіру жұмысы қолға алынған. Сүйіліш атты ауылға қарай салды. Балам, хан жағдайы қалай, деді амандық саулықтан кейін Есқара. Хан ата жауды жеңіп, Самарқан қаласын алды. Сүйінші көке. Ханның жеңісі жемісті болсын балам, өркендерің өссін. Әке қуанып қалды. Сүйіліш келгелі әкесінің қасынан шыққан жоқ. Әкесі де айырылмады. Бұрынғы күйі жоқ. Төсек тартып мүлдем жатып қалыпты. Екі көзі жәудіреп қарай береді. Қараған сайын езіліп, ет жүрегі елжірей түсетіндей. Үнсіз қолын ұстап көкірегіне басады. Сөзі тетік, тұрып отырар әл дәрмен жоқ. Кеудесіне сырыл кіріпті. Ентігі де бар. Балам,
еліңе қадірлі бол, елің үшін қызмет ет, батыр атағына нұқсан келтірме дегенді айтумен болды. Қоштасар сәтте мен сені енді көрем бе, әлде көрмеймін бе, қош аман бол деп қолынан сүйіп жылап қалды. Әкесінің жағдайын көрген Сүйіліште еріксіз елжіреп, кете алмай жанында ұзақ отырды. Ақыры таң біліне барып шықты. Шығарып салған келіншегі де көзіне жас алады. Келіншегінің бұл қылығын Сүйіліш жақтырған жоқ. Жүрер аяққа жаман ырым бастама деп тыйып тастады. Әйтсе де, қашан ұзап кеткенше әлденеге Сүйіліш артына қараумен болды. Сүйіліш батыр Сабыранға келгенде серіктер дайындалып тұр екен. Кешікпей жолға шығып кетті. Бұлар суыт жүріп Самарқанға жеткенде 20 000 әскермен туған інісі Есім Сұлтанды қалдырып, Тәуке хан өзі 70 000 қолмен Бұхара қаласына аттаныпты. Қала қамалы әрі биік, әрі өте берік екен. Қаланы алуға мүмкін болмайды. Өліспей беріспеуге бекінген қорғанысшылар аянбай соғысады. Жол жөнекей сыпыра жеңіп, екпіндеп барған қазақтар бөгелуге мәжбүр болады. Амалдары таусылады. Ұрыс күн демей, түн демей жүре береді. Ақыры 19-ші күнгі түнгі ұрыста Тәуекел хан жау оғынан ауыр жараланады. Шығында қисапсыз еді. Дәстүр бойынша көсемдерді құпия ұсталады. Бұхара алынбады. Қазақтар кері шегінді деген хабардан Есім Сұлтан шұғыл аттанып, аламандармен негізгі шерікке келіп қосылды. Жарақаты ауыр Тәуекел ханды жасырын Ташкентке аттандырып, өзі бас қолбасылықты қолына алады. Бұл кезде жауға Ауғанстан жақтан қалың қол көмекке жетіп үлгеріп. Есім Сұлтанның бұл жолы жан-жағына қарауға мүмкіндігі болған жоқ. Барлық күшін жауға жұмылдырды. Сүйіліш батыр мыңдық әскердің басшысы болып, кескілескен қырғынға кіріп кетті. Кең даланы дүбірлеткен қанды шабыс басталды. Ауған әскермен бетпе-бет соғысқа түсіп отырды. Әдеттегідей бір шайқас еді. Аттың екпінімен екі жағына бірдей сілтеген қылышы бұл жолда алдындағыны оңай түсіріп келе жатыр еді. Кенет кеуде тұсы шым ете қалды. Көзді ашып жұмғанша оң қолы салбырап, аттан аударылып түсті. Соңында келе жатқан Асқар да аттан түсіп қалғанын байқап қалды. Мырза жүздігі садақ оғынан аман өтті. Сүйіліш бір сәт есін жиып, жан-жағына көз жіберді. Аттылардың тасасында бір топ сарбаздар тұр екен. Садақшылар, анау! Жарадар сарбаз жаудың жасырынып тұрған садақшыларын әрең көрсетті. Содан кейін көзі бұлдырай бастады. Ат тұяғымен көтерілген шаңнан ештеңе көрінбей қалды. Айнала ығы-жығы, айқай-шу, аңырсыған жаралылар. Өлдім, апа, деп қасындағы біреу шыңғырып жатыр. Тағдырдың басына салғанын көріп, жаралы болса да шыдап жатқандар да бар. Қасында жатқан сарбаздардың бір қолын қылыш шауып түсіріпті. Қан шапшып жатыр. Сүйіліш бір сәт талқысып кетіп қайта есін жинады. Бағанадағыдай емес айқай-шу басылыпты. Жаралыларды жинайтындар да келіп үлгеріпті. Көке, көкешім деген Асқардың дауыс құлағына үзіліп жетті. Аттан құлап бара жатқан есіне түсті. Мені ана балаға жеткізіңдер, деді көмекшілеріне. Сізді қозғауға болмайды. Апарыңдар. Сүйіліш тістене тіл қатты. Көмекшілер інісіне жеткізді. Асқар. Асқар сәл көзін ашты. Апа, апамма сәлем айтыңыз. Көке. Асқар одан басқа тілге келе алмады. Ағасының даусын естіген жаралы жігіт бар күшін жинап, соңғы рет тіл қатты да үзіліп жүре берді. Екі көзінен аққан жасы жерге тамып жатыр. 12-де бір гүлі ашылмаған бала еді-ау жарығым, деп Сүйіліш теріс қарады. Соғыста жылауға болмайды деген қағиданы берік ұстаса да пенде емес пе? Бауырына көңілі босап кеткен. Сонан соң бар күшін жинап басын көтерді. Соғыс алаңы жаралылар мен өлікке толы. Қап, қалай байқамай қалдым екен? Жусатып салыптау бір жола, деп Сүйіліш кіжініп алды.
Кеудесі біз сұққандай шаншып кетті. Көмекке келгендер көтеріп арбаға салғанда Сүйіліш талқысып қалды. Ауған әскерлері соғыс әдістерін жетік меңгерген болып шықты. Қазақтар көп шығынға ұшырады. Екі жақ жеңісе алмай жанталасты. Күн өткен сайын Бұхара хандығының жағдайы қиындай берді. Осы кезде бұрыннан тісін қайрап келе жатқан Иранның Аббас шахы шабуылға шықты. Бұдан бұрынғы сәтсіз соғыстарда Иран Қорасан уәлаятынан Мешхет сияқты қасиетті қаласынан айырылған болатын. Қазақтармен соғысып әлсіреген Бұхара хандығын біржола талқандаудың сәті туған еді. Осы аласапыранда Абдолла ханның орнына таққа отырған Әбдімомын хан қазаға ұшырады. Енді оның орнына Жошы ханның 13-ші ұлы Тоқай темірден өрбіген Шежіде Хажы Тархан нәсілі атанған әулеттің басы Пір Мұхаммед хан отырды. Бұхарадан Ташкентке әкелінген Тәуекел ханның жарақатына ем қонбады. Өмірінің соңына дейін ажалмен арпалысып, ақыры қайтыс болды. Мәңгілік сапары алдында ұлы жеңістің түп мұраты жайында өсиетін айтып қалдырған хан денесін арулап қойды. Ауыр жылдың күзі келді. Үзіліп созылған текетірес біртіндеп саябырсып, Пір Мұхаммед хан мен Бақы Мұхаммед сұлтан қазақтарды бітімгершілікке шақырды. Ағасы Тәуекел ханның орнына хан сайланған есім бітімгершілікке келісіп шарт жасасты. Келісім шарт бойынша Мауреннахр мен Дешті Қыпшақ арасындағы 1000 жылдық талас көшпенді қазақтардың пайдасына шешілді. Хан әскерінің жаралыларын ұрыс таласынан кейіндегі киіз үйлерде емдейтін еді. Сүйіліш көзін сондашты. Сол алапат қырғын есіне қайта орала берді. Қатысқандардың айтысына қарағанда ол қырғыннан тірі қалғандар аз көрінеді. Сүйіліш неше жыл ат үстінде жүріп, мұндай жойқын қырғынды көрген емес. Бұл елді есеңгіретіп кетті. Сүйіліш айға жуық емделіп, жарақаты жазыла бастады. Сүмбіле туып, су суыған кез еді. Күн суыта бастады. Аспанды шойын қара бұлттар торлап, желдеткен қара жаңбыр жауып өтті. Есқараның ауылы күздеуден қыстауға көшті. Осындай қара күздің қарбалас шағында Сүйіліш те үйіне жетті. Қара күздің қара суығында асыққан көш қыстауға таянып барып, түйеше көрді. Сол ақ екен аспанды бұлт торлап, батыстан соғатын қара суық азынап берді. Киіз үйді қымтап үлгерген ауыл үйге пештерін құрып, от жаға бастады. Бұрынғыдай үй арасында жүгіріп жүретін балалар көрінбейді. Бейсәрі ит те үрмейді. Күздің жаңбыры да кешіп қалған жоқ. Біресе дауылдатып, біресе сілбіреп жауды да тұрды. Ауыл үсті тым-тырыс, бұйығы күй кешкен. Көп ұзамай соғыс аяқталып, ауылға азаматтары орала бастады. Бұл соғыстың зардабы жұрттың жүрегінде ұзақ сақталатындай еді. Екінші бөлім. Ел ішінде. Күздің қара суығы басталғалы біраз болды. Шығыстан соғатын қарабастың желі жұртты әбіржітіп жіберді. Қараша айының соңы болып қалған. Жылына қыстауға жайбарақат қонатын ел биыл азалы. Бұл өңірдің қай жеріне барсаң да жылап сықтау. Кешегі Сабыран, Ташкент, Самарқанд, Бұхара соғыстарында боздақтарынан айырылған ел қара жамылған. Қызылқұмның жал-жал тереңіне қарай жылжыған елдің көші сау емес. Әуелі түйенің жадысына бойлаған үлкен қызыл жалауша бірден көзге ұрады. Әр көште құйрығын шорт кесіп, жалын күзеген 2-3 аттан жетекте. Қыз келіншекпен бозбалада ойын күлкі тыйылған. Боздағынан айырылған үйдің әйелдері қара жамылып, еркектері белдеріне ақ белбеу байлап алған. Жүздері сұлық. Бұл өңір орта жүз қоңыраттардың жері болатын. Қоңыраттың шын аты Нағанай еді. Нағанайдың қоңырат атану себебі жылқылары ылғида қоңыр болып, той жиынға қоңыр ат мініп жүретін көрінеді. Көрген кісілер қоңыр аттылы
Қоңыраттылы деп жүріп, Нағанайдың ұрпағы Қоңыраттылылар Қоңырат атанып кетеді. Осы Нағанайдың ноғайлысынан 30 бала өрбіп, соның көтеншісінен Сүйініш, Мақы, Софы, Досымқұл туыпты. Сүйініштің ұрпағы Божбан, Мақының ұрпағы Саңғыл, Маңқытай, Софы ұрпағы Қоңыршынақ. Ал шешесі бала үстінде қайтыс болған Досымқұлды жетім атайды. Келе-келе оның ұрпақтары жетімдер атанып кетеді. Сарқылмайтын Қарашық өзенінің бойы Құшата, Егізқара, Үшқайық, Шоқтас, Хантағы, Біресек, Үйрек ата, Жылаған ата, Ихан, Ибата, Шәуілдір аймағы осылардың ата қоныстары еді. Көктеу мен жазғы жайлау осы өңірде қыста Қызылқұм мен Маяқұмның терең жалдарына сіңіп кетеді. Қыстағы шығыстан соғатын Қарабастың қызылына, аяз бен боранға сексеуілді жалдар ықтасын әрі оты мол болады. Шаруа баққан көтенші батырдың ұрпақтары ағыла көшіп Қызылқұмға сіңіп кетіп жатыр. Осылардың бел ортасында Досымқұлдың баласы Есқараның ауылы келе жатқан еді. Кенет көш құм жиегіне іліне түйе шөгерді. Мына жетімнің баласы неге тоқтады? Жағдайын білейік деп өткен көш ат басын бұрып жатты. Жасы келген кісі ғой, әкей төсек тартып жатып қалды. Кім білсін, олай-бұлай бола қалса, елге таяу жиекте отыра тұрайық дедік, деді ауыл жігіттері. Онда жайшылық екен деп бұрылғандар кете барады. Жарақатын ауырсынған Сүйіліш тоқалы Алуаның қолында болды. Көкірек тұстағы жарақаты асқынып барып басылайын деді. Оң қолының қылыш ұшы тілген жері қарақотыр болып жазылып келеді. Бірінші болып Асқардың ата-анасына кірді. Бауырындағанда көзінен жас ыршып кетті. Жүйкемдегі жұлыным, желкемдегі бұрымым, анаңды тастап аңыратып қайда кеттің құлыным деп бастаған анасының жоқтауы сай сүйекті сырқыратады. Молда оқыған Құранға әзер тоқтағандай болды. Сүйіліш ауылдағы үлкендерді ертіп қатарынан 10 үйге кірді. Бәрінде де аңыраған аналар, сыңсыған қыз келіншектер, бауырымдаған ерлер. Сүйіліш өзін өзі қанша тежесе де жүректі шымырлатып, жан жүйені қозғаған жоқтаулар көңілін еріксіз босатқан еді. Соғыста батыр болса да, ана алдында баласынды болды. Кешегі сұрапыл шайқастар көз алдына келіп, көкірегін кеккерінеді. Соғысқа боздақтарын құрбан еткен қаралы үйлерді аралап біткен соң, Асқардың шешесіне қайта соқты. Жан баласының ауыр қазасынан орнынан тұра алмай қалған ұлтуған жеңгесінің түріне енді зер салды. Аққұбаша өңі бозарып құп-қу болып кетіпті. Екі жағы суалып, жылай-жылай, екі көзі білеудей болыпты. Бұрынғы жардай жеңгесі жоқ, шүйкеттей болып азып кеткен. Батыр бала сенбісің, жарақаттан тәуір болдың ба деп тілге келді. Осы кезде жалт етіп бір қараған сұлу жүзін, осқылаған тырнақ іздері сонадайдан білініп тұр. Сүйіліш ұлтуған жеңгесін аяп кетті. Адам қайтыс болғанда әйел затының екі бетін тырнағымен жұлып тастайтыны бар. Сол әдетпен жұлынған беттің жарасы әлі кетпеген екен. Жеңгей, Асқарыңның басын сүйеп отырып, соңғы сапарға шығарып салдым. Денесін өзім жуып аруладым. Соңғы рет апама сәлем айтыңыз деп еді. Мойныма қарыз болмасын, соны айтайын деп бұрыла бергенде, ұлтуған қайта аңырап қоя берді. Бұл жолы Сүйіліш үнсіз отыра берді. Шерлі ана әбден мауқы басылған соң қойды. Енді көп жылай берме, мұны Алла жолындағы шейіт дейді. Қалғаныңның тілеуін тіле, шүкіршілік ет деп жұбатты Сүйіліш жеңгесін. Сол күн тіптен ауыр болды. Сүйіліш әскер қатарынан қайтқалы келім-кетім көбейді. Біреулер өзіне, енді біреулері әкесінің көңілін сұрағалы келеді. Аспанға бұлт айналып, күңгірт тартқан бір күн еді. Оқтын-оқтын өткінші жаңбыр сіркіреп қояды. Күннің көзі тұмшаланып, аспан бұлттан көрінбейді.